Бүгінде карантин талаптарына салғырт қарап, оны ерексі келмейтін кәсіпкерлік нысандары азаймай тұрып. Медеу аудандағы дәмхана қожайына жабық нысанға 100-ге жоқ адам қабылдап, думандатып жатқан жерінен ұсталды. Шағын дәмхана ішінен бос үстел таппайсың. Олар індеттің таралуына қарамастан демалыс орнында дастархан жайып, көңіл көтеріп отыр. Қожайына келушілерді маскасыз қабылдағаны бір бөлек, әлеуметтік арақашықтық мүлде сақталмаған. Аяқ асты келген бақылау тобын күтпеген олар журналистер мен тәртіп сақшылары көрген сол еді, барлығы жан жаққа тымтырақай қаша бастады. Қаланың бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес қоғамдық тамақтану орнына келушілерді кешкі сағат 10-ға дейін жазғы алаңдарда ғана қабылдауы тиіс. Ал дәмхана қожайыны негізгі кіреберіс есікті жауып, қонақтарды жабық нысанға артқы жасырын есіктен қабылдаған. Ал санитарлық талапты бұзған қонақтар жауап беруден бас тартты. Почему нарушаем? Почему нарушается? А? Постановление знаете? Да. А почему тогда... Но мы не курим. Санитар мамандар дәмхана иесіне хаттама толтырып жатқанда даяшылар мен қызметкерлер артқы есіктен қашпақ болды. Тәртіп сақшылары оларды бірден байқап ұстап үлгерді. Зал, пройдите, все быстро. Зал, все вышли. Ребята, быстрее, шустрее. Ал мына ашық аспан астында орналасқан дәмханада 100-ге жуық адам футбол матчын тамашалап отыр. Түнгі сағат 1 болса да олар үйлеріне асығар емес. Ал бұл жердің әкімшісі мен клиент емес, тек өз достарымды қабылдадым деп ақталды. Мен достарым футбол көруге шақырдым. Бәрі достарымыз. Иә, бәрі достарым. Клиенттер емес. 100% мен достарым. Біз әлі ашылған жоқпыз, бұл ресторан біздікі. Біз әлі ашылған жоқпыз официально. Карантин өткен соң ашылған. Біз сағат 10-нан кейін даже летникке отыруға болмайды. Оны естіген жоқпын. Білмейсіз бе? Әсіңді білмейсіз. Жоқ. Мен жаңалықтарды оқыдым, вроде нормально. Түнгі уақытта Жетісу ауданы мониторингтік тобы да бірнеше заң бұзушылықты анықтады. Мұнда карантин талаптарына қарамастан сауна жұмыс істеп жатыр. Монша иесі 10 шақты адамды демалыс орталығына еркін қабылдап, кәсібін дөңгелетіп келген. На сегодняшний день, согласно постановлению... Бүгінгі күні қалалық бас санитардың қаулысына сәйкес моншалар мен сауналардың карантин кезінде жұмыс істеуіне тыйым салынған. Қазір осы жердің иесіне әкімшілік құқық бұзушылықтың 425 бабының бірінші тармағына сәйкес айыппұл салынды. Одан бөлек Медеу ауданының мониторингтік тобы жертөледе жасырын жұмыс істеген түнгі клубтың жұмысын әшкереледі. Мұнда жасы 20-25 аралығындағы бозбала жігіттер мен қыздар сауық кешін ұйымдастырып жатқан жерінен ұсталды. Олар тұрғын үйдің жер астын ішімдікпен нашақорға құмар жандардың ордасына айналдырған. Тәртіп сақшылары олардың бәрін қызметтік көлікке отырғызып, бөлімшеге алып кетті. Мы отдыхали, хотели уже уходить домой, и тут нас силой удерживали. А это что, кафе или клуб, или что это? Ну, это бар. Медеу ауданының мониторингтік тобы бір ай ішінде 300-ге жоқ шағын және орта бизнес нысандарын тексерген. Олардың 146-сына шектеу шараларын бұзған үшін айыппұл салынса, 168-нің қызметі толығымен тоқтатылған. Ұлағат Арғын, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.